Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының белсенділері Ақтөбе өңірінде. Олар қоғамдық бірлестік өкілдерімен, студент жастармен және мұғалімдермен кездесіп, мәңгілік ел патриоттық құжаты туралы әңгіме қозғады. Астанадан барған арнайы топ мүшелерінің айтуынша, жалпыұлттық қозғалыс туралы барлық қазақстандық білу керек. Оның мақсат, міндеті мен бағыт-бағдары туралы насихат қажет. Барлық өңірлерді аралап, әр сала өкілдерінің ой-пікірін де білу маңызды. Мұның бәрі мәңгілік ел актын жазу кезінде ескерілетін болады. Жиында мемлекетіміздің даму жолын айқындап, болашақтың іргетасын қалайтын Қазақстан 2050 стратегиясын іске асырудың маңыздылығы айтылды. Мақсатымыз халықты тыңдап, халықпен сөйлесіп, мәңгілік ел патриоттық акциясына ұсыныстар жинау болып тұр. Сосын енді бір құжатқа өзіміз жинаймыз дейміз деген ойымыз бар. Ол құжат өте қарапайым, халық түсіне білетін тілмен жазылады деп пікір ұстап отырмыз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жолдауын барлық осы облыс бойынша мен ойлаймын тыңдап, енді қазір соны іске асырайын деп жатыр. Алдағы уақытта өздеріңіз білесіздер, көптеген жаңа программалар тұр. Сол программаны іске асырып, қайткен күнде де жағдайы төмен адамдарға көмек беру.